Сәлем, топ, бұл инфо-кезет арнасы. Иә, YouTube арнаны зломнан қалай қорғайды? Сол жөнінде айтатын болам. Ол үшін сайтқа кіреміз. Сайтын сілтемесі осы видеоның астында. Google-дың өзінің сайты. Кірген кезде біз дейтін бір баптауды енгізуіміз керек. Егер де сен осы әдісті телефонмен істеген келсе, мында таңдау болады. Яғни Android немесе iOS. Содан қарап істеуіңе болады. Бірақ мен компьютерме істеймін. Яғни бірінші откройте страницу аккаунт Google дей. Сон басам. Содан кейін безопасность. Мына жерде мынаны қосуымыз керек. Мына жерге барамыз. Мына жерде начать дегенді басамыз. Мына жерде құпия сөзіміз жазамыз да далем басамыз. Мына жерде өзіміздің қалауымыз бойынша таңдаймыз. Мысалы, выбрать другой способ басатын болсақ, почта арқылы істейтін болсақ, онда почтаға хабарлама келеді. Сол арқылы кіретін боламыз. Бірақ та мен дейтін SMS деген таңдаймын. Яғни мен телефонма SMS келетін болады, сосын барып кіретін боламын. SMS таңдаймын. Мына жерде Қазақстанның жалауын саламыз да, мына жерге дейтін өзіміздің нөмірімізді жазамыз. Мына жерде SMS деген таңдаймыз, далем басамыз. Сосын телефонға код келеді, соны жазамыз. Міндетті түрде санды жазамыз. Алдында әріп бар, оны жазбаймыз. 6 сан болу керек, 6 санды жазғаннан кейін далем басамыз. Мына жерде включить дейміз. Яғни қосылды, енді кіріп көрейік. Мен әме YouTube арнама кіретін боламын, қазір YT-ді басамын. Мына жерде номерімді жазам, немесе почтамды жазам. Мына жерде құпия сөзімді жазам, далее. Сол кезде мен ұялы телефоныма код келеді, яғни кодты теру арқылы кіретін боламын. Сондықтан да кеңес, сен де осылай жасап қой. Сол кезде сенің YouTube арнаңа ешкім кірмейтін болады. Жалпы бұл видео ұнады деген ойдамын. Бұл инфо-кейзет арнасы. Келесі видеода жүздескенше.